Көзімнен жас ағып 40-тан кеткен деп. Бүкіл ортамды бәрін тастадым да ва-банк Астанаға келдім. Испанияда, Бразилияда, басқа да бір жерлерде туылсаңдар, жайнаған гүл болып тұрмын ғой. Берик Турарович, компания не нуждается в ваших услугах. Былай болып кетті ғой. Жылы жайлы жастықпен спорт зал тұрған кезде неге мен спорт залды таңдауым керек? Ақша, бәрінде ақша. Қалай жүрсің ба дейді. Айтыңызшы. Бұрын спорт залға келген адамның бір ғана арманы болады. Олимпиадаға бару, чемпион атану. Қазір жаттығатындардың көбісі өзі үшін келеді. Оларды осында алып келетін қандай ой? Жауабын бүгінгі кейіпкерлердің өмір жолынан іздейміз. Оларда спортқа келгеніне бірталай уақыт болған, о баста өзі үшін бастаған. Қазір бірталай жетістік бар, табыс бар, депрессия жоқ. Әуесқой спорттағы бум қайдан, не себепті? Сізге ауыр болып атқан жоқ па? Может, 5 килограммды қойдыңыз ба, 10 ба? Ауыр емес па? Ауырлау, Сағат таңғы 5-те осы жерде болады. У них нереальное желание изменить себя. Спортқа қашан келдіңіз? Ең бірінші рет. Қашан қалай басталды? Мектеп санамағанда енді армиядан кейін десе болады. Армияға барғанда түсіндім, что спорт маған өте пайдалы екен. Бәрі барды, ауылда әйтеуір біреулер класстастарым күреспен айналысады, футбол ойнайды, үйтеді, бүйтеді. Әйтеуір мен де бір нәрсемен айналысу керек болдым да. Әйтеуір бара бердім, сөйтіп уақыт өте келе. Шынымды айтсам, мысалы, қазір 2025 жыл, жасым жазда, иншалла, 35-ке келеді. Ешқашан бапкер болмын деп ойламаппын. Футболға ғашықтық 2002 жылы Зубастига Роналдо кезінен басталды ғой бізде. Әлем чемпионаты Германия, Бразилия. 20 жасыңызда ғана спорт басталды ма сіздің өміріңізде? Солай айтуға, өйткені мектепте бәрі барады ғой, секция, мысалы, дзюдоға бардық, районный, областной жарыстар, кішігірім. Енді мықты спортшы болдым деп айта алмаймын ол кезде. Сосын мектеп кезінде менде ревматоидный полиартрит деген диагноз қойды. Армияға алмады. Сөйтіп армияға бара алмай жүріп, жұмысқа да тұра алмайтынын түсіндім. Сөйтіп біздің енді, как обычно, пришлось договориться. Бір қой шешті ғой. Ауылда жүріп, бір қой шешті. Сөйтіп годин болдым ғой, армияға барған кезде түсіндім. Армияда гонять деді ғой, сен келдің ба, значит, сен қай жерің ауырады. Алматыда служить еттім 2 жыл. Сөйтіп барғаннан спорт қой, жүгіру, летать ету ғой армияда. Понял, что келгенде барғаннан кейін ауырды ұмытып кеттім ба, не болып, что-то ауыратын едім ғой деген сияқты. Көктемде, күзде рецидив болады жаңағы. Ревматоидный полиартриттің қайталауы ол. Суставтар қос-қостап ұстайды. Қай жағың ауырса, мысалы, мына қолың сустав ауырса, мына жақтықта ауырады. Коленный ауырса, мына жақтықта ауырады. Марқұм әкем айтты. Берік, саған медицинский оқу керек, медик болу керек, өйткені сен мынау диагнозың на всю жизнь. Врачтар солай қойды, өмір бойы осылай болады, өмір бойы егіліп тұру керек, өзінің жаңағы неңді алып тұру керек, курс лечения. Сөйтіп жарайды деп, негізі медицинаға онша баратындай желанием болған жоқ, бірақ әкем сөйтіп айтқаннан кейін медицинский колледж бітірдім мен. 3 жыл оқыдым, фельдшермін. Ең бірінші образование. Одан кейін енді фельдшерлік бітірдім да жұмысқа тұрайын десем, военный билет жоқ, жұмысқа алмайды еш жер. Сол кез сондай уақыт болды, без военного никуда. В общем, 2 колледж бітірдім ғой мен. 2 колледж бітірдім да до сих пор военный билетім жоқ. Сөйтіп военный билет алу керек болып армияға кеттім. Сол кезде түсіндім армиядан келгеннен кейін, что маған постоянно спорт нагрузка болса, мен жаңағы ревматоидный полиартритімді ұмытып кетеді екенмін. Ондай жоқ екен. Армияға барғанда түсінбей қалдым ба, қорыққаннан ұмытып кеттім ба, не болды деп. Сосын дошло, что спорт. Содан сол спортпен айналысу болды. Колледж кезінде еркін күреспен айналыстым. Өйткені біздің заманда кішкене қиындау болды. 2005 жылдар білесіз ғой. Ол кезде кішкене андай Алматы шулап тұрады. Гоп-стоп деген әңгімелер болатын. Бізде колледжде қиындау болатын да. Сол үшін өзімізді қорғау үшін, формадан шықпау үшін ол кезде
жасымыз 15-тен 18-ге дейін оқыдым ғой. Спортты әрі қарай жалғастырамын деген ой болған жоқ ол кезде. Шыны керек, мен бос уақытымда официант болып жұмыс істейтін. Мысалы, 2-3 пар отырайын, сабақ 2-3 пар болады ғой. Содан кейін мен тренировкаға барамын, тренировкадан шығамын да официант болып жұмыс істеймін. Сол ойдың бәрі сол ақша табу, қайда ұйықтаймын, қайда не тамақ ішемін, сондай болатын. А спортпен жол жөнекей айналыстым да. Жол жөнекей айналысқан адам болашақта белгілі бір шыңды бағындыра ала ма? Яғни олимпиада чемпионы, әлем чемпионы деген секілді. Қасында дұрыс адам болу керек, жетелейтін. Мысалы, алысқа бармай қойық, өзінің әке-шешесі баласына айтса. Кішкентай бала, мен өзім балалармен де жұмыс істедім ғой. Мысалы, тренировкаға келеді, әке-шешесі дұрыс мақсат қоймайды. Мысалы, баласын ертіп келеді, 4 жастағы баласы айтады: "Мен балам мына аулада, дворда біреумен төбелесіп қалды." Өзімен жасты бала ғой. Кішкентай балалар өзі 4-5 жастағы. Или садикта біреумен төбелеседі, біреу шашын жұлады, үйтеді, бүйтеді деп келеді. Соларға кішкене өз-өзін қорғауға деген сияқты сондай мақсатпен алып келеді. Или мектепте кішкене қорқақтау, өз-өзіне тұра алады деймін да. Мен адамға мақсат қойыңдар деймін да. Мысалы қараңыздар, мынандай шкаланы алайық. Мынау шын Олимп, верх Олимпа да. Мынау, допустим, тренировка по ММА. Қазір өте не ғой? Такой танымал спорттың бірі, тез дамып жатқан спорт. Мынау двор. Мынау чемпион UFC деп айтайық, да? Pound for pound. Мына жерде чемпион района, чемпион города, чемпион области, чемпион республиканского международного турнира, там СНГ, Азия, чемпион мира, там какой-то чемпионат келеді, на UFC. Мынау шың болса, әке-шешесі мынандай цел қою керек та, даже если балам мына жерге келсе, даже если балам мына жерге чемпион Азии, мына жердегі какой-то найзаның, например, чемпионы болса, ол оның өзі қандай жетістік деймін да. Сол үшін адам деген баласына дұрыс мақсат қою керек та, бағыт беру керек та. Все. Олар не, АФЛ ашылып жатыр ма қазір? Суббота, воскресенье каждый ойын болады. Әр возраста ма или қалай ол? Короче, 2012, 13 и 11. Модрич, Лука Модрич. Ты Криштиану Роналду. Қазір ғой енді Қайрат чемпион атанды деген секілді қазір бум басталып жатыр Ақтөбеде, батыста. Ол кездері ақша жеткілікті ме еді сен енді футзалды бастап жатқан кезде? Енді ол кезде бюджет, қазірдің өзінде бір керемет бюджет бар деп айта алмаймын футзалда. Үлкен футболмен салыстырмалы түрде. Енді мен де профессиональный футзалдан кеткен себебі сол. Мысалы 23 жасымда, 24 жасымда ма, 23 жасымда қойдым профессиональныйды. Жалпы осы Астанадан предложение түсіп, осы Сайран командасы, и как болса Талғат Сайранович біздің ағамыз ғой. Ағамыз осы команданы ұстап отқан. Сол кісі бізге әрқашан айтатын, басында 23 жаста түсінбейміз. Футбол сендер үшін нан болмайды. Біріншіден, неге олмағына да енді біз керемет мемлекетте тұрамыз. Керемет мемлекетте, Аллаға шүкір, тәуелсіз мемлекетте әдемі, бірақ дәл осы талантпен осы балалар Испанияда, Бразилияда, басқа да бір жерлерде туылсаңдар, бәлкім сол Барселонада, сол Реалда, сол Атлетикада ойнап кетуге возможностьтарым бар еді дейді. Біздің қазіргі сәттегі ситуациямен футболдың ол әлі алдағы уақытта невозможно деген секілді айтыпты да, мысалы. Түсініксіз ба сөздің түпкірін, мысалы. Ол енді бізде, жаңағы сіз өзіңіз айтып отырсыз, кезінде де, қазірде де мықты условия создавать ететін бізде Қайрат бар және Семей бар. Қазіргі таңда футзалдан басқа клубтары ойыншылар бірде келеді, бірде кетеді, біреу ерте аяқтайды, біреу қайтадан подписать етеді деген секілді бір жылға. Ал енді көп жерлерде кешіктірілу болады, ішкі проблемалар көп бұл жерде. Просто кім қандай, кто чего хочет дейді ғой, соған байланысты да, мысалы. 23 жасында сонда кәсіби спорт клубынан көрі, әуесқой спорт клубы, яғни Сайранның берген қаражат болсын, басқа болсын, жағдай жақсы болды ғой сонда, Иә, әрине. Мен біреу жауап тағын ба? Рахмет. Осылай күнде өтеміз. Бүгінгі күн ертең тарих. 7 жыл болды ғой жұмыс істеп. Көзіңізге не ол? Көзімізге мына жерде не болды? Спарринг болды.
жас болды сол қатыстық иншалла. Кім сіз ауырған? Жоқ, одан мықты кісілер бар. Еще больше, еще Больше, выше. мощнее, сильнее. Не үшін бокспен айналысасыз? Көзіңізге келеді мысалы. Мен ана кезінде Олимпиада чемпионы болмасыз. Жоқ, мен ана не ғой, для поддержания организма дейді ғой, иншалла, сол үшін ғана немножко арналған. Ораторлық қабілет, ол сізде бар. Тиктоктан, Инстаграмнан қазір әсіресе жиі шығып жатыр. Ол осы таңғы 5-тегі сіздің айырмаңыз бар. Соңғы кезде осы таңғы 5-тегі жаттығулардың арқасында маған көп шығып жатыр. Осыдан 3 жыл бұрын, 4 жыл бұрын мен Санат досыма сұхбат берген кезде мен мұндай ораторлық қабілетті ол кезде байқаған жоқпын. Кейін шыққан секілді. Қайдан қалай? Не үшін мұны сұрап жатырмын? Өйткені адамдарды тартуға, адамдарды осында алып келуге, ол да бір себепкер негізі. Өте күшті сұрақ. Енді сұраққа жауап. Любой нәрсе тренируемо. Я натренировался, значит? Я натренировался сөйлесуге, осындай сұхбат беруге, ораторская жаңағы, не деп айтасыз, ораторская қабілет? Ораторлық қабілет. Мен ол ораторлық қабілетті мне жақсы, анау кезде мынандай болды, қазір мынандай болды деп айтып отырсыз ғой. Мен оны неосознанно натренировал. Каждый раз Инстаграмға түсеміз, рилсқа түсеміз, тағы бірдеңе түсеміз. Берге мынаны айтыңыз, былай отырыңыз дейді. Демек, немен айналыссаң, соған айналасың. Значит, я много разговариваю перед камерой. Ол өзіме өзі келген шығар, мен білмеймін. Мен даже разницасын білмеймін, қалай мен өсіп жатырмын. То же самое, спортпен айналыссаң, сен жүгіре берсең, сен марафоншы боласың. Сен отырып алып тамақ іше берсең, сен обжор боласың. Отырып алып арақ іше берсең, сен алқаш боласың. С кем поведешься, от того и наберешься. Не үшін мұны сұрап жатырмын? Өйткені адамдарды залға алып келетін сіз сияқты адамдар негізі. Өзіңіз бар, Астананың айтатын болсақ, мұхит бар, сол секілді кісілердің сөздері көпке жігерін жанитын сияқты. Кел, үйде отырма, не істеп жатсың деген әңгіме мына жерге тиетін сияқты адамға. Сосын қазіргі адамдарда енді ақымақ емес қой, олар экранның ар жағында отырып алып бар ғой, искренность көреді. Жаңағы анау. Қалай айтса болады? Ну, как она истина? Ну, я такой енді. Қайтейін, біреулер айтады, түрің андай, түрің мынандай. Біреулер айтады, извини за выражение. Қалбайыпсың ба дейді. Ну, білмеймін енді. Саған мүмкін енді сондай болып көрінсем, солай шығарым. Мне не важно, что люди думают обо мне и говорят. Мен өзімнің мақсатымды орындап жатырмын, я от этого кайфую. Маған жақсы, біреудің ала жібін аттап атқан жоқпын, алдап атқан жоқпын. Алдап алып келіп атқан жоқпын мен сол адамдарды. Бірдеңелерді құлақтарына бірдеңе қойып. Бір күні біреу жазыпты. Салқын суға екі балаларыммен түстім мен. Балам қасында досы бар, 20 градус аязда. Кстати, қазір тағы сондай осындай аяз болып тұр, 20 градус. Далада маржевать еттік, далада жүгірдік 3 шақырымдай, ана триатлон паркте, сосын суға түстік. И біреу жазыпты. Видно, что дети боятся отца деп. Мен шок болдым. Как будто мен балаларымды қорқытып әкелдім да, давай салқынға суға түсесің қазір, жүгіресің деп. Мен үлкен балам десантно-штурмовой батальонда служить етіп келді, қазір 21-ге толады міне. Мынау, анау екінші кіші балам. Үлкенім де өмір бойы солай түсті суға. Мына кішімді де түсірдім. Оларда иммунитет мықты болады, олар ауыра бермейді анау. И сондай анау 2 миллионнан асып кетті жаңа просмотрым. Сол кезде біреу сондай комментарий жазыпты. Видно, что ребенок боится отца деп. Мен қорқытып алып келіп жатқан жоқ. Ну, жүрекке былай тиді, как будто деп. Но қазір мен үйрендім мына комментарияларға, мән бермеймін көп. Бірақ Құдайға шүкір, мына көрермендерге рахмет, алғысымды білдіремін. Жақсы сөздер әрине көп. Бұл өмірде жақсы адамдар да көп. Біреулер ойлайды, тек бәрі жаман, бәрі тек пайда көргісі келеді, алдайды, ұрлайды деп. Жоқ, жақсы адамдар да көп. Мен өзіме Инстаграм ол чисто басында бұл маған клиент жинау үшін жасаған мен бұл. Приемдар үйрететінмін, көрген шығарсың. Приемдар етіп, сосын жаймен түсінгеннен кейін бұл адамдар келе бастады. Мен бірінші басында таргет бергем. Таргеттен бір 10 000 адамды жинадым. Содан бастап кетті ғой, короче. Сосын неше түрлі форматтар көрдім, жаңа приколдар көрдім. Қатты өтпегеннен кейін мен соңғы кезде Чудо Ислама деген көрсің ба? Сол Чудо Исламадан маған көп подписчик келеді. Мысалы, күніне жоқ дегенде бір. Мысалы, мынан қара. Мен видеоларымды қанша адам өзіне стористардан салады да, мысалы. Активность. Мысалы,
айына жоқ дегенде мысалы 2 миллион адам не показ көреді да. То есть мен страницам. 2 миллион адам. Мысалы бүгінгі сторис салдым, бүгінгі пост салдым. Мысалы бұның өзіне 28 подписчик келді. Бұл ораторлық қабілет болу керек қой негізі, сөйлей алу керек. Сенде қайдан келді деген? Мен Астанаға келем, аш боламын ғой, брат. Тату аш боламын ғой. Жан-жағыма қараймын, бұлардан ешқай жерім қалысқым келмейді ғой, брат. Келемді, любой затқа ілінем ғой, где можно продвинуться. Мен бастаған себебім, опыт жоқ. Ол кезде тренкада жүрмін, Астанаға келген 2 ай ма, 3 ай болды. Сөйтімдағы мені Астана ТВ-ға «Доброе утро, Казахстан» деген болады, короче. Сол прямой эфирда не жүргізем, зарядка жүргізем. Барам, аңтан, камера, мынандай петличка іледі, короче. Аңта жұмыс істеймін, тек қана қазақша сөйлеу керек дейді, в общем. Армиядан кейін білесің ғой, қиын ғой сөйлеу андай таза. Армияның тілі басқа деген сияқты. Сөйтіп бейімделесің. Келдімді камера анау, мына основная камера, дополнительная камера, масштабная камера дегендер болады. Мәссаған анау, не істеймін? Наған қарайсың, итесің, бәрін, грим, бәрін үйренесің. Соны бейімделесің. Американецтер айтпақшы, думай как чемпион, будь чемпионом. Или Брюс Ли айтпақшы, будь водой дейді ғой. Если ее наливаешь в кувшин, она становится кувшином. Если в чашку наливаешь, она становится чашкой. Сөйтіп бейімделдік, брат. Бардықта өзімді кәсіби дипломированный не сезіндім, ведущий сияқты. Соқта кәдімдей зарядкаға жүргіздім. Сосын «Доброе утро, Казахстан» емес, неге шақырды? Евразия телеканалына шақырды. Содан кейін Таңшолпанға шақырды. Сояқта қанша жыл жүрдім, уже зарплатаға жұмыс істедім ол жақта. Сосын неше рубрикалар жасады, сөйтіп жүргізіп. Болады екен ғой дедім. Сосын алды инстаграмға бірінші сөйлей бастадым. Мындай келдім. Бұрынғы стористан өремін ғой, архивтан. Сәл басқаша болды. Қазір ғой бір тематика алып келесің, тоқтамай шыға береді да. Iron Man деген сөзді бірінші естідім осы Астанаға көшіп келген кезде. Iron деген темір, Man мужчина, Iron Man. Темір адам атағын береді екен әлемде. Ол үшін не істеу керек деп білген кезде, ол триатлон екен, жүзуі бар 4 шақырым, 180 шақырым велосипед, 42 шақырым жүгіруі бар. Темір адам деген сөз қызықтырды ма сіз? Темір адам деген сөз қызықтырды. Сол мақсатым сынбау болды ғой. Астанаға келіп неше түрлі жаңа сынақтарға ұшырап, ақшасыз қалып, сондай бір өзімнің жаңағы бизнеске дайын емес екенін түсініп. Нешінші жылы келдіңіз Астанаға? 2016 жылы көшіп келдім. 2016, ол кезде нешедесіз? 35? Жоқ, 40-қа тақалып қалдым ба, 38 болу керек. Ол кезде отбасы бала-шаға бәрі бар. 3 балам болды, Астанаға келгеннен кейін 4-ші бала. Не себепті Астанаға келдіңіз? Ақтөбеден енді медная компанияда жұмыс істедім. Актюбинская медная компания. Крупная компания Ақтөбеде. Орыстардікі РМК-дан не істеймін, головной РМК. Сөйтіп енді жас болдық, вспыльчивый, енді бір жұмыстан просто айтты, Берик Турарович, компания не нуждается в ваших услугах деді. Орыс көкелер Россиядан келіп. Содан ойландым да, онда кеттім Астанаға дедім. До свидания дедім. Өмірімді өзгертемін. Мен бүгіннен бастап біреуге жұмыс істемеймін деген шешім қабылдадым. Жасыңыз 40-қа таяқ қалды. Сіздің 3 балаңыз бар, әйеліңіз бар. Сізді Астанада еш нәрсе күтіп тұрған жоқ. Иә. Қандай сенім керек оған мен? Соны таба алмай жатырмын да қазір. Бір қорқыныш болды, бірақ бір мен ешкімге жұмыс істемеймін, мен кәсіпкер боламын деген сондай мақсат болды. И ойладым мен, Ақтөбедегі үйімді сатамын. Астымда джип, Land Cruiser, VX. Астанаға келем да, жаңа ақшаға смелый бизнес жасаймын да. Көліктің ақшасына? Жоқ, көліктің үйдің ақшасына. Көлікпен келіп тұрмын ғой, VX-пен, Toyota, Land Cruiser-мен. Ойладым, үйімнің ақшасы, ол кезде қанша болды? 15 миллион дейікші, 15 миллиондай. Соны ақшаны қазір салам бизнесқа, спокойно бизнес жасаймын да, квартира сатып алам деген ой болды.
сөйтіп келдім да Астанаға келіп қадалдым ғой, короче. Астанада таяқты жедім. Жаман таяқ жедім, өмірдің таяғы ғой енді. Блатной болып, өзімше Ақтөбеде бүйтіп жүргеннің бәрі ол тек далбаса екен ғой, ештеңе де білмейді екен ғой, бизнес жасау, сату, адаммен сөйлесу. 15 миллион қалды ма қалтада? Жоқ. Бәрі кетті ма? Былай болып кетті ғой. Сенген адамдарым, сосын біреуден ожидание, біреуге сену, анау көкем маған жәрдем береді деген сияқты бір көкем болған осы жақта. Кім екенін айтпай-ақ қояйын, Қазақстанда өте сондай белгілі адам болды. Бірақ ол көкем бизнесқа кірген кезде көкелер көк емес. Это бизнес деген секілді. Сонда түсіндім, мен бизнесмен емес екенімді. Ақшасыз қалдым, сосын астымдағы жаңағы қара айғырымды, VX-імді жеу керек болды. Өшін бәрін жек қойдым ғой. Астана жек қойды мен. Сөйтіп жүр, стресске ұшырадым. Масқара, не істеймін енді. Назад ход жоқ, үй жоқ, күтіп тұрған анаяқта. Сосын енді намыс, все мосты сожжены, өртеніп кетті. Сонымен сөйтіп, не істеймін, стресске ұшырап, жүгіріп, ұйқы жоқ. Триатлон парк бар ғой, мына триатлон паркте жүгіріп жүріп, Ironman деген сөзді естідім біреуден. Ironmanге дайындалып жүрмін дейді. Тұрсынбек Тасжанов деген мырза. Кстати, қазір өзіміз партнеріміз. Ол ең бірінші Ironmanге дайындалып жүр екен. Қазір многократно. Сөйтіп ол не десем, темір адам деген атақ береді әлемде дейді. Сөйтіп өзім Астана сындырып жатыр, өмірдің сынағы сындырып жатыр. Сынбайым деп темір адам боламын, мен қайткенде деп, миымда осындай. Что-то щелкнуло деп айтады ғой, чың деген болып. Все, мен темір адам боламын деп, сонда шешім қабылдап. Темір адамға да ақша керек қой. Ақша керек. Ақша керек, ақша жоқ, квартирде тұрамын. Сөйтіп, B-Group деген компания темір адамдар дайындайды екен. Сосын сол компанияда өзіңнің жаңағы возрастная категория дейді. Ол кезде мен 40-44 болды возрастная категория. 40-қа толдым. 40-44 арасында, егер де сен чемпион болсаң, сені компания шетелге жібереді за счет компании. Мақсат сол болды. Мен за счет компании осы Ironman жасаймын. Темір адам атағын аламын. Не болса да. Кровь из носа темір адам боламын, Ironman боламын. Сөйтіп шешім қабылдап B-Groupқа жұмысқа тұрдым. Темір адам болу үшін жұмысқа тұрдым. Темір адам болу үшін жұмысқа тұрдым. Ол жерде любой жұмысқа мен дайын болдым. Мақсат тек темір адам болды. Маған айтты. Бәке, сіз медицинский образованиеңіз бар екен. Инструктор лечебной физкультуры болып тұруға сізге вариант, возможность бар. Ол жерде или физкультурное образование болу керек, или медицинское болу керек. Сіздікі келіп тұр, как раз спорт қуалап жүрсіз ғой. Все жасаймын дедім. Сөйтіп сол жерге жұмысқа тұрдым да, темір адам болу үшін сол жерде 2,5 жыл уақытымды сол компанияда жұмсадым. Италияға бардым, бәрін ойлағандай, за счет компании. Чемпион болдым өзімнің возрастной категориямда. Сөйтіп 2019 жылы сол компанияның арқасында Италияға барып, темір адам жасап, көк туды желбіретіп, мәреге жетіп, ағылшын сөзді жаңағы Ironman деген сөзді есту керек. Ты железный человек деген жаңағы мәреге кірген кезде. Ол кезде лимит береді, сол лимитке кірсең сен темір адамсың. Сөйтіп, мәреге жетіп, темір адамсың деген сөзді естіп, көзімнен жас ағып, 40-тан кеткен жігіт былай жылап, ол қуаныштың жасы болды. Сол кезде түсіндім, как человек, қалай айтсам болады, адам анау мақсатына жеткен кезде қандай не алады, әсер, кайф. От достижения цели. Не үшін Астанаға келдің? Бүкіл қоршаған ортамды ауыстырғым келді. Анау бұрынғы өміріңнен қайтқым келген жоқ. Бүкіл ортамды бәрін тастадым да ва-банк Астанаға келдім. Достарымды бәрін тастадым, бұрынғы араласатын жаңағы ортамды тастадым да келдім. Не себепті оны тастау керек болды? Потому что мен ол жақта уже ешқандай өрісте, өсімде жоқ, андай мені артқа тартып бартқан сезім. Артқа тартқан ол жаңа басында айтқандай көшенің әңгімесі. Көшенің әңгімесі бір ортамызда сөйлейтін бір әдемі сөздер қолданылмаған орта,
сыйластық жоқ жер, бір-бірін пайда көру, сондай ортада болдым ба, білмеймін, өзім солай сезіндім. Мақсат жоқ ол ортада, мен түсініп тұрмын шамамен. Мәселе мақсат емес, енді мақсаттар алыс емес та. Бірақ мен өзім потенциалымды ойлаймын, өйткені мен шетелден келдім, жайнаған гүл болып тұрмын ғой. Келем Қазақстан армиясына. Сенің білімің дым керек емес, сенің алып келген тәжірибең дым керек емес. Система бар, соған кел. Система бар, соған кір дейді. Сөйтіп төбеге шықтым да, бүйтіп да, сосын қайтадан тұңғиыққа түсе бастадым, деградация басталды. Сосын спортқа кеттім, қайтадан көтеріле бастадым да, қайтадан көтеріліп, сол спорттың деградациясына түсе бастадым, короче. Сосын бір кезде үйлендім, үйленгеннен кейін қызыма қарасам, не үйім жоқ, не машинам жоқ, не артыма қарап отырсам бір ешқандай береке жоқ, короче. Сөйтім де армиядан шықтым да, жұмыстан бері келдім, ауыстырдым. О жақтан не күтіп тұр? Ештеңе күтіп тұрған жоқ, дым күтіп тұрған жоқ. Хостелда өмір сүрдім, бір ай. Әйелім бар өкесі? Әйелім бар, жаңағы 2-3 айлық қызым бар. Сол кісілермен хостелда болдың, әлде оны қалдырып кеттің басына? 4 ай. Иә, мына жерде астаналық бар ғой, шприц, байтеректің ар жағында. Дом министерствоның ар жағында, хостелда отырады, білесіз шығарсыз, мосттың астында. Сол үйлен бері хостел, сол жақта тұрғанмын, bed and breakfast деген жерде, бір ай тұрдым. И мына жерде бизнес-центр Москвада Бронкос деген залда бастадым. Ол кезде Қапшағайда слушать етіп келгенмін, ВДВ-да слушать етіп келгенмін. Ол кезде айлығым 150 мың теңге, мына жерге келем. Байтеректің қасынан өтіп бара жатырмын ғой, 2017 жыл, апрель айы. Жел ұрып жатыр ол кезде, ондай застройкалар жоқ қой, қазіргі сияқты. Я жел ұрып жатыр, байтерекке қараймын, ризамын ғой, қолымда шай бар еще, хостелдан алып шыққаншы. Шаймен кетіп баратам, өзімді астаналық сезінем. Кіретін жерім бизнес-центр Москва, лифтпен көтерілем жұмысқа. Анау еще 27 этаж бар ғой. Үстіне шығамда бір шай ішіп алғам, жан-жағыма қарап аласың. Жігерлендіріп өз-өзімді бүйтіп, мәссаған Астанаға келдім. Сөйтіп бір ай жұмыс істедім де, әлі күнге есімде ғой, ол 2017 жыл болса да, бірінші ай зарплатам 316 ба, 318 мың теңге ғой. Менің 2 айлық зарплатам ғой, неден қарап жатса, армиядан қарағанда ше. Мәссаған дейміз да, сөйтіп, короче, керуеннен напротив домдар болады. Сол жақта бір комнатный квартираны шешем, 100 мыңға. Сөйтіп, әйелімді алып келеміз, короче, көшеміз. Бизнес-центр Москвадан келем, әйелім не жақтан күтіп алады, жаңа, байтерек жақтарынан қарулы күштер несі бар ғой, министрлігі. Сол жақтан кетіп жатамын, короче, министерство обороны бар ғой. Сол жақтан күтіп алады, мен кеш жағын қыдырып қайтамыз, керуенге кіреміз, KFC жейміз ғой, короче. KFC жейміз. Сөйтіп күнде бақыт сезінемін өзіміз, үйге келем. KFC жеген күшті айтып жатсың. Ол кезде, брат, енді мысалы, ойлашы, военный өмір. Мен ол кезде капитанмын да. 150 мың теңге аласың зарплата, 15 мың теңге жаңағы не кетеді, коммунальный услуги, 20 мың теңге аренда кетеді, военный городтың ішінде. Сосын продуктың бар, сосын бір жерге барып қыдырып қайтасың ғой. 10 мың, 15 мың теңге кетсе еще психологический боль ғой, ойлашы. Бір жерге құртасың ғой. Еще продукт аласың, еще киім аласың, не аласың. Еще ар жағында бір 20-30 мың теңге қалады, и саған еще целый месяц жейді ғой. Прикинь. KFC жеген күнің Астанада әлі есіңде? Рахаттанып жеген ғой, братан, біз до того жейміз. Енді ойла, зарплатам 316 мың теңге болды. Екінші істегенде 400 бір әлемін аламын ғой, брат, ойлашы зарплатам. Қуаныштан шегім жоқ. Уже қарамайсың ғой KFC-ға. Шүкір, уже кәдімгідей полноценный правильное питание деген сияқты әңгіме уже түсіне бастадым да, сол кезде уже правильное питание ауыса бастадым. Тұрсағұлов пен Оразовтың саған өте жақынсыңдар. Осы бір оқиғаны айтып берші. Қалай, не себепті, қайдан таптың? Мен таптым болғанда кішкентай кездерінен білемін ғой. Жаңағы біздің спорт мектепте біз ойнап жүрген кезде, олар біздің ойынымызға қарап жүретін сырттан. Біржан 4 жас, ол кезде мектеп кезде 4 жас деген үлкен разница. Дәурен Тұрсағұлов, ол менен 5-6 жас, кішкентай. Жанында қасында тағы да 1-2 балалары бар. Аягөз менен кейінгі поколение ғой. Аягөзге барам, жаңағы профессиональный клубқа түстім, ойнадым. Олар сырттан қарайды, қызығады. Содан энерго колледжге келіп түсті. Өзім пойызбен келіп Аягөзден вокзалға келген кезде өзім күтіп алғам. Өзім күтіп алып,
автобуспен алып келіп, общагаларына орналастырып, Төлеуғали ағамен таныстырып, тренировкаларын алып келіп, сөйтіп қасымда жүрді, үйреттім, білетінімді айттым, көрсеттім. Кішкене бір жаннан 4 жас үлкен болсам да, Дәуреннен 6 жас, 5 жас болса да, кішкене оларға қарағанда жолым үлкен, екіншіден қасқырлау болатын, мен бәрібір қалаға шыққан кезде. Енді в том плане, что кішкене пошустрее был. Ортада. Олар енді кішкене әлі күнге дейін не ғой, андай скромный ғой, спокойный жігіттер өзі. Сон сөйтіп кетті, футболды анда жетістік, мында жетістік. Италияға дейін бірге алып кеттім. Және Испанияға барды, Испанияға алып кеттім. Командаға шақырдым, жағажай футболына шақырдым. Мен жүрген іздің артымен жүрді ғой олар. Және бір моментта студлига өтті Алматыда. Сол кезде олар 2-ші орын алды ма? Қателеспесем, чемпионат мирада. Содан Кака келді, Какаомен ауысты, Қайратқа ұсыныс түсті, содан ауысып кетті. 1 жыл, 2 жылда Бақтар жаңып кетті. Ұлттық құраманың бастапқы құрамының ойыншылары, Қайраттың ойыншысы. Осылай әуесқой лигадан кәсіби футзалға ауысып кетті. Неге Біржан Оразов пен Тұрсағұловтың қолынан келді? Ал қалған енді бастап жатқан, қазірдің өзінде ойнап жатқан, әуесқой лигада ойнап жатқан футзалшылардың қолынан келген жоқ. Өте тамаша сұрақ. Енді қазіргі біздің кезде, мысалы, біздің кезде де әр кезде бар ғой негізі таланттар. Біздің кезде любой жерде жалпы сол жерде, сол сәтте болу керек қой. Және Біржандар енді бақтар жанып өсіп келатқан кезде студлиганың деңгейі жоғарыға көтерілді. Международный чемпионат мираны қабылдайтын болды өзінде. Одан кейін клубтар пайда болды, жаңағы көп конкуренция. Кезінде 4-ақ команда болатын Қазақстан профессиональный футзалында. Оның бірі Қайрат 12 бразилиспен, Тұлпар өзінің воспитанниктарымен. Ақшасы аз, бірақ 2 бразилис чисто Қарағандының балалары. Есен Аманов, Нұрғожин, жаңағы Таку, кімдер. И жаңағы Рудный Аят. Рудный Аят басқа қаладан ешқандай ойыншы алмайтын. Өзінің жаңағы Рудныйдың ойыншылары 1-2 бразилисмен. И қалған 2-3 команда анандай келіп кететін чемпионаттағы командалар ғой жалпы. Сондай бір деңгейде болатын, өте низкий. А қазір қандай? Конкуренция қандай, жастарға қандай возможность бар. Сол себептен солай өсіп кетті деп ойлаймын енді. Өзінде өкініш жоқ? Жоқ, өкініш жоқ. Өкініш жоқ. Олармен бірге сен де Қайратта ойнауға мүмкіндік, ой, арман. Қайратқа мені шақырды ғой 2013 жылы Какао. Какао шақырды. Сол кезде енді Қайрат как раз 2013-те Лига чемпионовты бірінші рет алған кезі ғой. Шақырды, бардым, 10 күн сборда болдым. Содан ақылшы жоқ, ақыл айтатын аға жоқ. Бір БТА футзалдың директоры звондайды. Маған, Аягөз, сен Қайратқа шақырып отыр екен ғой. О жаққа барасың, сен ойнамайсың, бразилистер ойнайды, заменда отырасың. Заменда отырсаң, жақсы зарплата сұра дейді. Мен барамда жақсы зарплата сұраймын. Олар соответственно мен секілді, жалпы, енді тура мен секілді болмаса да, жалпы жастары бар да, бірақ аз зарплата алып отқан. Сол себептен маған берген, сума ақшамен келіскен жоқпыз контрактпен, содан мен ол жерден кетіп қалдым. Как раз мен үйленіп отқан кезім, тағы да 2-3 предложением болды. Сол себептен сондай выбор. Сол кезде маған ұлттық құрамада кезінде ойнаған Казаков деген, Николай деген болатын. Сол кісі айтқан, Нұржан, ты чё? Такой шанс в жизни один раз дается депші. Сол кезде бір ойлан қалғанмын. А қазіргі таңда Аллаға шүкір деймін. Осы әуесқой деңгейде болсам да, өзімнің футзалдағы деңгейімді жоғары деңгейде ұстап жүрмін. Темір адам дегенді естіген кезде ойыңызға бірінші не келді? Ойыма мен мақсатыма жеттім деген ой. Мен жеттім. 2,5 жыл сол тек бір мақсатпен өмір сүріппін. Анау бала шаға, тума, туыс, өмірдің жаңағы анау мынаулары ол фокус. Айронменде болған кезде, анау бір мысалға мылтық алып, я садақ алып бір көздейтін болсаң, нені көресің ғой жаңағы цель. А жан жағы былай замутненный болады. Мақсатың айқын болу керек та көздеген кезде. Сол мақсатты көріп тұрып, жан жағын дұрыс көрмейді екенсің адам. Өмір болғасын, тойы болады, қуанышы болады, өлімі болады деген сияқты. Оларға да бару керек, но бірақ оларды мутнеет все. Только цель, цель, цель. Засыпаешь целью, просыпаешься с целью. Ең төменде болған күніңіз, кезіңіз, уақытыңыз еске түсті ме сол кезде? Еске түсті.
Қай күнді еске алдыңыз сол кезде? Қай сәтті еске алдыңыз? Қызым бір күні маған енді ланкрузермен келді, мойсақта бастық сымақ болды Мақтөбеде. Осында келіп енді деген құладым ғой енді уровень. Бір күні енді джипті 14-ке ауыстыру керек болды, 14 бар ғой, 4-ке. Есігі дұрыс ашылмайды жаңа. Менің қызым машинаға бір жерге баратын болдық, білмеймін, ұмытып қайда баратынымызды. Сонда, папа, осы машинамен жүреміз ба не деген кезде жүрегім деген зырқ ете қалды. Я қызым дедім, осы машинамен жүреміз, енді осылай жүреміз уақытша пока. Сонда менің түсінгенім, бала, даже бала жақсыға үйреніп болады ғой. Анау джиптен түсіп, 14-ке сонда отырғысы келмей тұр ғой менің қызым. Сол кезде мен ойладым, берік не істеп жүрсің? Не болды саған деп. Енді ана уровень ғой енді құлағанымыз. Одан кейін де біраз жаңа ғана айтады ғой, до плинтуса құладым, там унижался, там униженияларды да естідім неше түрлі. Бірақ оның бәрін жұту керек болды. Енді қазір түсініп отырмын, 10 жылға жуық енді 9 жыл дейміз. Таза 9 жыл болды сол көшіп келгеннен бастап 9 жыл бойы мен деген біраз ситуацияларға түстім ғой. Квартирде тұру, квартирды босат, сатамыз деген әңгімелер. И сондай әңгімелер біздің қазақтың менталитетінде тума туысқандар. Bir қалайсың, жағдайларың қалай, бәрі жақсы ма, ажар қалай, үй аман ба? Квартира алдыңдар ма дейді. Сұрақ, постоянно квартира. Жоқ, алған жоғымыз, енді бұйырса аламыз ғой, пока квартирде тұрып жатырсақ, уже ана сұрап жатқан адамның көзінен көріп тұрасың. Әлі квартира алмапсыздар ғой деген сияқты. Сондай моменттерді өте бір қызық моменттер болды. И артынан әңгіме, Ақтөбеден көшіп кетіп еді, Астанада әлі сол квартирде тұрады екен деген әңгімелер. То есть біздің қазақтың миында только квартира алсаң, значит, жақсы, сенің жағдайың жақсы екен. Квартираң жоқ болса, значит, сен әлі онша емессің, қаңғып жүр екенсің деген сияқты әңгімелер. Бразилиян джиу-джитсу, бодибилдинг, оның алдында әскери, оның алдында қаншама еді Талдықорғандағы. Спорт маған керек емес, шаршадым. Залдағы тердің иісі, адамдардың жүгіріп жатқаны, мені шаршатты, мен кетем деген ой. Болды ма? Менде сондай ой. Мен бапкерім болған. Мен бапкер маған сенбейтін. То есть бір жерден, мысалы, адам болғаннан кейін бір жерде отасың, бір жерде ұтылып қаласың. Кейде ұтып қалған кезде маған ренжитін де, қолын сілтей салатын, алмайтын. Сол кезде маған бір мотивация жетпеді, бір жігерлік қасында бір қолдау жетіспеді. Сол кезде қоям деген, қанша рет қоям деген ойлар болған. Енді мынандай жағдайда өзім табыс көзін тауып жүрген жоқпын ол кезде. Сол кезде чемпионат мираға бару керек болатын, арманым болатын чемпионат мираға төбелесу. Ол кездегі спорт школаға ақша бөледі ғой. Федерация ма ақша бөледі, соны сол өкіметтің ақшасына апарып келеді сол болған. Сөйтіп мен орныма басқа біреуді алады. Сен барсаң, за свой счет бар дейді ғой. Бұл қай жылы, қай спорт түрінен? Ол 2013 жылы. 13. Сол көріп отқан адам өзсіңер, бұл сұхбатты көреді ғой, по-любому. Мен кейін инстаграмыма саламын, ссылкасын жіберемін, сол көреді, өз-өзін нетеді. Енді өткен әңгіме ғой, мен өзім вообще ондайға сенемін да. Бұл, что бы ни делать, все к лучшему дейді да. Бәрінің хайры бар да. Где-то недополучил, где-то переполучил, да. 2013 жылы өз қаражатыңмен әлем чемпионатына бару үшін қанша керек болды? Санап көрдіңіз? $1700. $1700. Ол кезде $1700, курс 150 теңге. $1. Ақша болмады? Ақша болған жоқ ол кезде. Сондай кезде не істеп жүрмін деген ой. Солға мен мұнда не істеп жүрмін, мен мұнда барайын десең басқа Талдықорғанда онша көп спортзал жоқ. Ол кезде Талдықорғандамын ғой. Барайын десең онша көп спортзал жоқ. Бапкерің дұрыс сөйлеспейді сенімен. Мысалы, қазір өзім бапкермін ғой. Ұлттық құрамамен жұмыс істеймін. Олимпиадаға барып келдім. Бронзовый медаль ұтып келдік. Құдайға шүкір да. Енді соның бәрін қазір өзім бапкер болғаннан кейін түсініп отырмын да. Бір спортшыда мынандай қиын жағдай болады да. Күніне 2 уақыт дайындалады. Оған кішкене бір жылы сөз жетпейді да. Ей, бауырым, саған не болды?
мүмкін саған бір нәрсе жетіспей тұр, мүмкін мен саған бір жерден көмектесіп жіберейін, мүмкін саған ана үйде проблема бар ма? Бапкер ол тире психолог. Психолог қой, егер психологың болмаса, мысалы, Америкада әр адам өз несін функциясын орындайды да. Біреу психолог болса, психологпен жұмыс істейді. Бірақ бапкер деген ол андай өз бала шағасына қарағанда сол өзінің шәкіртіне көп уақыт бөлетін адам ғой. Ол сонымен жұмыс істейсің. Сен онымен жұмыс істеп, соңында одан бір результат дейді ғой. Нәтиже көрем демесең, сен оның қасында не үшін жүрсің? Сен оған барың салмасаң, көмектеспесең, ол баланың барына да, жоғына да көмектесіп, бүкіл жағдайын істеп бер. Ол баланың задачасы тек қана тренировка істеп, олимп шыңын бағындыруды. Сен оның қасында не үшін жүрсің онда, сен ондай бәрін істемесең? Бапкерлер болады, адам ұтылады, қолын шайқап жібереді, барады, ұрсады, боғау сөз ұрып жібереді, ана жаққа барып шапалағын беріп жібереді. Содан мен ойлайсың, саған мен не істеп жүрмін, керек болмаған деген сияқты. Ол кезде жас болғансың ғой еще. Сенің психикалық жағдайың дамымаған, тұрақталмаған. Сен ойлайсың, мен не істеп жүрмін мұнда? Кім маған вообще? Мен оны футбол ойнамаймын бұнда, бәрібір тез шығарып. Өз-өзіме тұра аламын уже, әжептеуір тәжірибе бар. Не тауып атқан керемет ақшам жоқ мына спорттан. Мен мұнда не істеп жүрмін дейсің ғой. Сондай жағдайлар көп болған. Таңғы 5-тегі секцияға байланысты біз 5-те келдік. Қазір енді 6-ға таяп қалды. Сөйлем бар, сұхбат бар. 2 ай бұрын, 3 ай бұрын бастады дедіңіз. Осы мәселеге байланысты енді келетін болсақ, адамдар не үшін қазір өзі үшін спортпен айналыса бастады? Оларды таңғы 5-те тұрғызатын не? Таңғы 5-те тұрғызатын оларды жақсы әдеттерді қалыптастыру. Вообще, ерте жатып, ерте тұрған адамның денсаулығы артық салмағынан құтылады, настроениесі жақсы болады, гормондары урегулируется, регулировкаға келеді, өзінің қалпына келеді. Вообще, өзінің адамның ұйықтайтын уақыттары ғой. Біздің, мысалға, мұсылмандардың намазы, құптаннан кейін жату керек, таң намаздан кейін тұру керек деген секілді бекер емес ол уақыттардың бәрі. Әр нәрсенің өзінің уақыты бар. Сол өзінің уақытында жатып, ерте тұрсаңыз, анау аз ұйықтасаңыз да, сол ұйқы сапалы болады. Сондықтан бұл адамдар соны түсінді. Мен соны насихаттап жүрмін, ерте жатып, ерте тұрыңдар. Сосын сумен ашығу бар бізде, аптасына бір күн жарым 36 сағат. Демалыста тамақ ішеміз, бірінші күні, понедельник күні тамақ ішпейміз, вторникте аузымызды ашамыз деген секілді. Сосын салқын суға түсу, моржевание. Ол иммунитетті көтереді. Аптасына бір рет моржевать дейміз кәдімгідей. Оны сосын күнде түсетіндей жағдай болсын деп, анаяқта душевойымызға ванна сатып алдық үлкен. Салқын су құйып қоямыз. Оған да түсіп жүр. Үшім, соны насихаттап жүрміз. Ерте жатып, ерте тұру, салқын суға түсу, спортпен айналысу. Денсаулықтары дұрысталып жатыр бұл кісілердің. Артық салмақтан жатыр. Ана адам былжырап, ұйықтап, не істеп жүреді ғой жаңағы. Өз-өзіне келе алмай, бұлардың қазір состояниялары бәрінікі көп адамдар соны түсініп, қалмастан келіп жүр ғой енді. Біздер вторник, четверг, суббота күнара жасайтын едік қой. Сол группаға адамдар сыймағасын, қазір енді 6 күн істейтін болдық. 2 группаға бөлдік, екеуі де осындай. Қазір қарасаңдар 25-30 адамға жуық жүр ғой. Әуесқой спортшылар осы футболмен айналысады, түнде келіп кетеді, аптасына 1-2 рет айналысады. Мен спортшымын деп айта ала ма ол кісілер? Әрине айтылады. Жалпы әуесқой бар ғой, әуесқой лигада мен қазір көріп жүрмін ғой, енді талай адамды жаттықтырамын, сөйлесем, футбол ойнап, футболмен еткенімен, мысалы, мықты нейрохирург. Там анау мықты ана салада. Анау мықты мына салада. Бәрі бірақ футбол жақсы көргеннен кейін осы әуесқойға келіп танысамыз. Сол жағынан үлкен преимущество да, например. Көрдіңіз бе? Жылы төсекте емес, осы футболды, жалпы спортты таңдау үшін не керек? Қандай мотивация керек? Или қандай ой керек? Не үшін мен жылы төсекте? Көңіл күй керек, бірінші кезекте. Бірінші семья ғой, отбасы. Семьяда жақсы болса, бәрі жұмыс істеуге де, футбол ойнауға да күшің табылады. Оның бәрі настроенияға байланысты. Үйде жылы балашаға тоқ, күліп ойнап, әйелін бетінен сүйіп шығарып тастап атса, футболды ойнағың келеді, жұмысты істегің келеді.
Ол бір жағынан кәсіби спортшыларға да жақсы болған секілді, яғни олар жаттықтырушы болады. Өзінің залдарын ашады, мысалы делік. Оларға да жақсы. Жаттықтырушы болушы ең бірінші очередь білім керек. Көбісі қазір көп жаттықтырушыларды көремін ғой. Өзімде фитнес сферасында жұмыс істедім. Көбісі қалай айтсам, амбициямен жүреді. Идеология жоқ. Чемпион асыраймын, жаңағы баптаймын депші. Чемпион көтеремін, олимпиада чемпион деп. Қазіргі ой олар? Бәрі коммерция. Ақша? Әрине, ақша, бәрінде ақша. Көретін ақша. Күнкөріс, бірақ фитнес тренерді еще бір шын айтсам бір ары кетсе бір 10 жылдан асқан фитнес тренерді көрсем бір саусақпен ғана санай аламын. Не себепті? Энтузиазм жоқ. Күйеуге шығып кетеді, үйленіп кетеді, бір жерде кәсіппен алысып кетеді, ортада жүріп біреумен танысып кетеді, үйтіп кетеді. В общем, ал өз ісіне мен шынымен басқа кәсіп таңдамаймын, мен фитнеспен жүремін дейтіндер өте аз қазір. Оқу керек пе жаттықтырушы атану үшін? Ештеңені қиындатпау керек. Мысалға қағазы бар, документі бар, неше түрлі жаттықтырушылар бар, олардың бірақ қалай айтсам болады, икемдері келіңкіремейді. Бірақ оқымаған адамдар болады, кейбіреулері мықты адамды түсінеді, психолог жаңа өзіңіз айтқандай. Бұл жерде деген жаттықтыру только физика болмау керек. Адамның жаңағы узнать боль, ауырып тұрған, соған керек нәрсесін беру керек қой. Мотивация, настрой человека. Оған спортпен айналысу үшін бір құштарлық беру керек қой, бір он должен сильно захотеть, настраивать ету керек. Мен соны енді бір өзімше таптым деп ойлаймын. Көп адамдар өйткені маған сізбен сөйлескеннен кейін кәдімгідей мен өзгерем деп шешім қабылдадым. Сіз мықты мотиваторсыз дейді да маған. Но мен бір мықты мотивировать ету специально сол үшін бір жасап жатқан жоғым ештеңе. Просто адамдармен сөйлесем, анау керегін тапқан адамның, то есть сұрап тұрғанын беру керек та адамға. Сұрап тұрған. Көбісі не сұрап келеді сізге? Қазіргі таңда көбісі қоғамның проблемасы артық салмақ. Артық салмақтан ажырау сұрап келеді. Сосын жақсы әдеттерді қалыптастыруды сұрап келеді. Жақсы әдеттерді қалыптастыру. Не ол жақсы әдеттер десең, сол ерте тұру, спортпен айналысу, не істеу керек дейді. Спортпен айналысу үшін айналысу керек. Важно прийти, мына жерге келу керек та, өзің шаштан сүйреп, мына жерге келіп, группаға өзіңді өзің қоссаң, уже істеп кетесің. Важно встать и прийти. Таң сағат 5, мен жаңа тұрып жатқан кезде келген ой. Неге мен жылы жастықты емес, неге далаға шығып, минус 20 қазір температура, одан кейін осы залға келуім керек. Жылы жайлы жастықпен спорт зал тұрған кезде неге мен спорт залды таңдауым керек? Егер де саған денсаулық керек болса, жақсы әдеттерді қалыптастыру керек болса, күн ұзаққа жаңағы бодрость дейміз ғой, көңілген көтеріңкі болып жүруің керек болса, онда саған сол тәртіптерге бағыну керек. Ол тәртіп, это дисциплина. Адам өзгеру үшін сол тәртіпке бағыну керек. Бауыржан Момышұлы атамыз айтқан, тәртіпке бағынған құл болмайды деп. Ол менің құлым емес, бірақ мен тәртібіме бағынсаң, сен өзгеріс болады сенде. Мен ровно 5-те мына жерде тренировка басталады, қалып берген адамдарға өзіміздің наказанияларымыз бар, жаңағы бёрпи деген сияқты. Оны да бір жерлерден алдым, көп тренингтерге бардым мен. Соны бір тренингтерден алдым, жаңағы наказание бёрпи, то есть физически он должен наказать себя. Еще оған түсінбейтін болса, қалтасына ақша төлеу керек. Сол кезде адамдарға доходит, что лучше не опаздывать. 5 минут қалып бергеннен сол 5 минут ертерек тұр. Талай тума туысқан достар бар. Тегін келіп дайындал, сол жерге келіп. Істеп жатырып қой, саған да бір орын табылады. Кел тегін не істе десең, тегін нәрсе жұмыс істемейді. Мен соны өзімді түсінбейтін едім. Мен бір досым бар, Ақтөбеде кәсіпкер. Берік бесплатно, когда бесплатит дейді. Өзі жаңағы орыс қылды. Когда бесплатит дейді да, түсінбеймін. Бірақ ішімізден тегін деген жақсы көреміз. Адам баласымыз ғой бәріміз. Тегін десең, құлағыңа жақсы естіледі. Но бірақ мен түсінгенім тегін жұмыс істемейді екен.
мына кісілер бәріне өздеріне ақша төлеген адамдар. Ақша төлердің алдында ол ойланады. Не үшін мен ақша төлеймін? Маған өзгеріс керек дейді. Сол үшін, жаңа өзгеру үшін, тәртіпке бағыну үшін ақша төлейді. Одан кейін мен оны талап етемін, требую. Сен маған ақша төледің, мен міндеттімін сенен сұрауға. Тәртібіне бағыну керексің. Онан басқа сенде өзгеріс болмайды. Деймін. Соны түсіндім. Мен, в общем, қалай айтсам болады, мен келісім шартқа отырам сразу адаммен. Звондаған кезден бастаймын. Не керек саған? Зачем ты должен ко мне прийти? Для чего? Таңғы 5-те тұрасың, оңай емес, мен саған сразу айтам. Сен келесің, мен сенен требовать етем, сен соған бағынасың. Не үшін саған керек па айтсаң, керек дейді. Керек болса ақшаңды төле, содан кейін сен кел. Ақшасын төлеген адам, ол шешім қабылдаған адам. Мен өзгеріс керек маған деп. И тем временем он меня обязывает. Мен оны жаттықтыруға міндеттімін. Бұл жерде міндет пайда болады. Мен міндеттімін, ол келуге міндетті. Ортада плата за это. Өз әр нәрсенің ақысы бар ғой. Өмірде любой нәрсенің ақысы бар. Осы жұмысты бастаған 2 жыл, 3 жыл аралығында толықтай өзгерген адам болды ма? Қашыққа бармай қойық, мына Замир деген жігіт 40 килограммнан артық тастады. Таксист болды маған келген кезде. Оның до суреттері бар. После қазір мынандай басқа да маған көбісі танымай қалады. Мен бұл кісіге айтқам келген кезде. Сен таксовканы қойсаң, өмір бағытыңды өзгертсең, сен өзің өзгересің. Адам бұлай немен айналысса, соған айналады. Таксистер деймін да, в основном отырып алады да, таңертеңнен кешке дейін за рулем ғой, қозғалыс жоқ. Сосын сухомятка. В основном таксистерді міне, таксистер болса түсінетін шығар, в основном сухомятка жейді, тонер, тағы бірдеңе, и сосын оны запивать дейді жаңа, горилла, кола деген сияқтылардан. Ол обязательно одан денсаулық құрайды. Әуесқой спортшылардан, футболшылардан мен еститін мына әңгіме. Әйелім қарсы болып отыр дейді. Яғни оларда жұмыс күнделікті 9-дан 6-ға дейін жұмыс, одан кейін барып турнирге кетіп қалады, турнирге қатысады, болмаса жаттығуға кетіп қалады, түнде барып көреді әйелін. Азанда тұрады да, қайтадан жұмысына кетіп қалады. Күнделікті осындай өмір дейді. Сонымен әйел маған таңдау берді дейді. Мен әлде футбол деген секілді. Сондай бір дүниелер көп па футзалда, және өзіңнің мысалында қандай? Ондай нәрселер бар шығар. Бұл енді больше жаңағы профессиональный деңгейдегі футболистерда. Оларда постоянный сбор, сбордан келет выезд, анда ойын, Ақтөбеде, Алматыда, Астанада, жан-жақ қалада жүреді, келет. Келгеннен кейін осы жақта 2 жаттығулары бар, үйде көп болмайды. Жаңағы айтып тұрғаным сол ғой. Әуесқойларда ондай проблема жоқ жалпы. Ол енді әр семьяның өзіне байланысты деп ойлаймын. Мысалы, менің футболыммен, өміріммен жалғыз мен ғана емес, менің бүкіл отбасым өмір сүреді. Менің әйелім ойындарға келеді, қалмайды, бала шағаны алып. Тренировка болса, тренировкаға бірге келеміз, трибунада отырады, қарайды, мысалы. Аптасына 2 рет жаттығу ғой бізде, көп жаттығу жоқ, аптасына 2 рет жаттығу, 2 рет ойын демекші. Ата-анам келіп қарайды, қызығушылықтары бар да, сондай қолдау көрсетіп отқан кезде, сондай ортақ отбасыңа жаңағы өзіңнің беріп отқан хоббиің қызығушылық туырса, ол ештеңе кедергі емес деп ойлаймын, жалпы әркімде әртүрлі. Саған футбол табысалып келеді қазір. Иә, табысалып келеді. Ол тек қана Сайран клубында ғана емес, ол жаттығу. Жаттығу үрдісі бұндай балалармен қатар емес, және үлкен жігіттер де бар, иә? Иә, частный компаниялар көп қой бізде. Жалпы футбол деген номер 1 вид спорта дейді ғой, футбол. Любой организацияда, любой жұмыс орнында футбол, волейбол деген массовый спорт, ол қатты бағаланады. Бірінші кезекте денсаулық үшін ғой жалпы. Офисный жұмыстар бар, неше түрлі. Сол себепті қазір модно болып кеткен әуесқой лигада әр компания өзінің командасын шығарады. Біріншіден жаңағы сотрудниктерден ғой, қызметкерлерге мүмкіндік аптасына 1 рет, 2 рет спортпен айналысуға. Екіншіден қосымша реклама. Үшіншіден тимбилдинг, сондай бір өзінің плюстары бар да. Сол себептен қазір өте көп әуесқой деңгейде компаниялардың командалары, сондай компанияларға жаттықтырушы керек болады. Өзім 4 команданы жаттықтырып отырмын қазіргі таңда. Аптасына 4 команда бар, балалар бар, өзіңнің жаттығуың бар.
сосын сенбі жексенбі сайыстар бар, иә? Ол енді андай ғой, бір жаттығудың бәрі қай кезде болады? Кешкі графикта. 1,5 сағат, мысалы. Кешке 1,5 сағат деген графикті өзің ыңғайлабасаң, өзіңе ыңғайлы қылдырып. Без проблем. Қазір бодибилдингке қызығатындар, фитнеске дейікші, фитнеске қызығатындар өте көп. Олар сіз айтқандай көбісі өзін өзі сынау үшін емес, жай ғана білмеймін, өздері қалай айтуға болады, әдемі қылып суретке түсу үшін, жұрттың алдында жақсы болып жүру үшін, өзін. Ол да жақсы ғой негізі. Бірақ ол олимпиадалық спорт түрі емес. Бірақ ол жаңағы бір дүниеден чемпион қылатын, саған ақша алып келетін, табыс алып келетін дүние емес. Әркім жұмыстан кейін шаршайды, бала шағасы бар, бірақ уақытын тауып ана жерге барады фитнеске. Не үшін қызығады маған? Сол қызық. Қызық па? Қандай мотивация бар адамда? Мен сізге сондай жауап берейін, қараңыз. Мысалы, әлемде сіздің үстіңізде киімді сатып алуға болады. Gucci болсын, Louis Vuitton болсын, Europeana, Brunello Cucinelli сатып аласыз да. Бірақ әдемі фигураны сатып алмайсыз да. Адам өз-өзін бағалайтын адам соны біле түсінеді. Содан барады, өзіне сонда фигурасын ұстайды. Ең бастысы денсаулық. Өзіне әдемі фигура, киген кезде үстінде әдемі киімдер үстінде әдемі тұрады. Өзі манекенде андай болады. Екіншіден өзінің самооценкасы көтеріледі. Адам деген өз-өзін жаңағы самочувствиесі жақсы болады. Жить охота! Сіз душқа түсіп шыққандай боласыз ғой күнделікті. Адам үйренеді бұған. Мойынбай ма теріңіз, денеңіз қандай сезім болады жалпы? Сезім аяз көп болған сайын, жоғары, төмен. Минус, мысалы, бүгін 20, кайфы көп жоқ. Миллион игл дейді ғой. Солай ма? Минус осы жылы немесе өміріңізде түскен минус ауа райы? Ең суық кез? 41-43. Вообще сондан шығасың ғой, қадалға тұрды. Бүгін жексенбі демалыста жатпайтын адамдар бар. Сенбі жексенбі осы жерге келіп салқын суға түседі. Моржевание. Ол иммунитетті көтереді, сосын суға түскен адам өзін бір герой болып шығады. Ана жерден шығасың ғой, эмоциялар түсірсеңіздер болады. Деп айқайлап шығады. Сол эмоцияны алу үшін келеді осы адамдар. Кәсіби спортшылар ма бәрі әлде? Жоқ, кәсіби емес, бұл любительдер ғой бәрі. Кәсібилер де бар арасында, бірақ енді ол саусақпен санарлы санайтындай адамдар. Бұлар эмоцияға келген, денсаулығын дұрыстап жүрген, иммунитетін көтеруге келген сондай адамдар. Кез келген адам келе ала ма деген ме? Кез келген адам келе алады, мен оны өз опытымнан білем. Олған келіп жүрге бар ғой, просто перешагнул свой страх, пришел, увидел, победил дейді ғой, келдің, көрдің, жасадың. Болды. Оған бір секунд, 10 секунд, 5 секунд суға түскеннен ештеңе де болмайды. Енді 90% солай енді. Ана ауырып тұрғанда ангинаң шығып, температура болып тұрсаң, енді не рекомендую, а былай сізге де болады қазір. Спортқа қатысты. Бұрын олимпиадалық спорт түрлері, ұлттық спорт түрлерімен айналысатын адам ғана мен спортшымын деп атайтын. Қазір осындай суық суға түсетін, 1-2 шақырым жүгіріп келетін адамдар өздерін мен спортшымын деп атай ала ма? Атайды деп ойлаймын. Мен ойлаймын, мен спортшымын деп айту үшін бір олимпийский чемпион болудың қажет жоқ. Спортпен айналысып жүрген, салауатты өмір салтын ұстанып жүрген адам спортшы деуге болады ғой. Мен солай ойлаймын. Ал енді сен медаль алған жоқсың, сен чемпион мира емес, сен спортшымын деп айта алмайсың деген ол дұрыс ұғым емес. Мотивация ма, дағды ма? А мотивация, чтобы сен диванда жатсың, саған біреу келеді де айтады. Сен соған сенсің, мынау айтты екен, натуре мен барып істейін деп айту үшін кім болу керек ол үшін? Мен өзі жеке басым ондай түсінбеймін да. Біреу маған, ты сможешь, давай, сондай нежный поколение болып кеттік па? Біздің әке-шешеміз мотивация деген әңгімені сұрашы. Біздің әке-шешеміз білмейді ғой. Выгорание, стресс,
депрессия, сосын мотивация деген әңгіме жоқ қой орда. Надо делать. Сен өмірің, сен қозғал, қимылда, саған өмір берді ме, сен бұл өмірге қозғау үшін келдің. Протеин норм ба? Мен қарсы емес, протеин норм деп ойлаймын, өйткені ол толықтырады ғой. Қанша айтқанмен күнде объем жасап жүрген адамдарда денесінде мына витамины, бүткіл нелер деген термен шығады ғой. Сондықтан толықтыру қажет оны. Ол денсаулыққа әсер етпей ме және болашақта ұрпағыңа кері әсерін тигізбей ме? Сізге былай жалпы сөзбен айтып берейін. Біз түсінікті болатындай. Негізі белок дегеніміз, мысалы сүтті, сывороточный белок деп айтады ғой. Ол ана творог шығарады ғой. Творог шығарған кезде үстіне сары су шығады. Сары су сывороткен үстіне соны кептіреді, сол порошоктың содан белок табады. Түсіндіңіз ба? Сол белок дегеніміз сол. Протеин дегеніміз қазақ тіліне аударған кезде ауыз деген сөз ғой. Арықтаудың ең жеңіл тәсілі? Арықтаудың ең жеңіл тәсілі ауызды жабу керек. Просто тамақ ішпеу керек. Ауызды жабу керек, су ішу керек. Ол менің методым. Сосын хотя бы через день спортпен айналысу керек. Көп қимылдау керек. Көп қимылдау керек, тамағыңа ие болу керек. Босқа аузыңды жабырып тамақ жей берме. Систематика болу керек. Таң сағат 5-те Астанада сенбі күні 2-ге бөлінеді халық. Біреу енді ұйықтайын деп жатады. Иә, дұрыс айтасыз. Біреу осында келіп жататын сияқты. Ана TikTok, YouTube-тарды қосып жүр ғой, жаңа жігіттер прямой эфирде. Түнімен отырып ұйықтамаған адамдар енді ұйықтайын деп жатыр. Вы что, дейді, ненормально, что ли? Ночью занимаетесь спортом, дейді. Очнитесь, сейчас не ночь. Таң атты ғой, время посмотрите. Деген секілді адамдардың өмірлері әртүрлі ғой. 5 саусақ бірдей емес. Өзің айтқандай, біреу ұйықтайын деп жатса, біреу ұйқыдан тұрып жатады. Естественно, өмірлері әртүрлі болады. Әуесқой спорттың дамуы оңай ма сізге қазір? Үлкен кісілерде, жастарда өзі үшін спорт залға барып жатыр қазір. Енді мен бүйтіп бұл тенденция қалай қарайсыз? Шли бір андай керемет деп айтпаймын мен. Әуесқой спорт дамыған деп айта алмаймын мен. Мысалы, айналысатын адамдар, мысалы, біз ойлаймыз ғой спорт залда бір. Былай қарап отырсаң, ары кетсе бір 150 адам келеді бір спорт залға. Ал тұрғындардың саны 2 миллион. Пример. Балаларды санамағанда жарайды 1 миллион дейікші. Ар спорт залда 150 адам, ары кетсе 1000 адам. Проценттар все равно бәрібір кішкентай да. Әлі де өсетін? Әлі де өссін, бірақ әлі дамысын, әлі өсетін зат көп бізде. Бізде, мысалы, қалада әуесқой спорты керемет дамып жатыр, жарайды. Ал пригородтарда, ауылды жерлерде не істейміз? Уақытта тек қана спорт залдарына барсын, шыны керек та. Спорт залдарына барсын, тек қана жас балалар, кішкентай бар, мектеп кезіндегі балалар жүреді. Кешке жақын үлкендер футбол болса, футбол ойнайды. Үйті 30 жасқа дейін жігіттер ойнаса футбол ойнаса ойнады, ойнамаса футбол не ойнайды. Кешке жақын одан үлкендер шахмат ойнайды. Настольный теннис болды, басқа ешкене жоқ та. Сол себепті Қазақстанда әуесқой спорт керемет дамыған деп мен аузым толтырып айта аламын да. Айта аламын немесе айта алмаймын? Айта аламын. Дамымаған әлі. Дамымаған. Проценттаж өте кішкентай. 3-5% деп айта аламын сендерге. Жоқ, кешіріңіздер, 10% деп айтайықшы жарайды. Өйткені 3-5% өте аз. Арманым. Біз міне осы жақында ғана неден келдік қой, әлем чемпионатынан, Оманнан. Енді алдында сөйлестік, басшымыз бар, клубымыз бар, сөйлестік. Құдай қаласа тағы бір қадам жасаймыз. Өйткені біз әлем чемпионатында 2 рет, бір рет бразилистарға, бір рет Оманға ұтылдық. Енді қазір тағы да мақсат қойып отырмыз. Құдай қаласа арман көп. Дәл қазіргі арман менің Қазақстан еңбек сіңірген бапкер болу, және де осы Лос-Анджелеста болатын Олимпиадада бокс номер 1 спорт қой Қазақстанда. Соның бір алтын медалін алсақ па дедім. Әйелдер арасында. В прямом смысле этого слова биік шыңдарды. Эверестке шыққым келеді, бағындырғым келеді. Сосын бір арманым, мен ақша жоқтықтан да біраз нелерді көрдім жаңағы. Унижениялар естідім, қиындықтар көрдім. Кәсіпкер болып, көп ақша тапқым келеді. Біреулер ойлауы мүмкін, ой, тек ақшаны ойлаған екен. Жоқ. Бізде мынандай ұғым пайда болған.
бұрын совет үкіметі енді 90-шы жылдарды чуть-чуть зацепили. Ой, байлардың жаңағы байлар деген жаман болады деген құйып тастаған бізге. Миымызға. Олай емес. Мысалға қазір менде $1 миллион болса, мен жаман болып кетпеймін. Көп ақша табу, кәсіпкер болу, халыққа пайдамды келтіру, самолеттің бағасына қарамай такси сияқты тоқтап ұшып кетемін. Арманым сол. Болсын. Рахмет. Сіздерге рахмет.